Кітапханасына. Қымбатты балақай, мына ертегі кейіпкерлерінің саған айтары бар сияқты. Тыңдап көрші. Менің қулығыма жетері жоқ. Ал менің күлкім ең әдемі күлкі екенін білдің бе, балақай? Сенбесең, анау QR кодтан өт те тыңдап көр. Қалай, балақай? Менің үскірігім тоңдырды ма? Менің үскірігіме дес берер кім бар дейсің? Ей, бірақ өткен жолы бір адамды тоңдыра алмадым. Оның кім екенін білгің келсе, QR кодты бас. Түлкі қу дейсіңдер, ал оның ақымақтығы өзінше бір төбе. Маған солай алданып қалғаны бар. QR кодты бас та көз жеткіз. Қар, иә, түлкіге оңай алданғандардың бірі мен. Сен де мен сияқты мақтанға еріп кетпес үшін мына QR код арқылы кір де ертегіні тыңда.